Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Бүгін мен сіздермен біздің жеріміздегі керемет, денсаулыққа зор пайдасы тиетін, соңғы кездері Қазақстанда танымал туризм көзі болып табылатын Алакөл туралы пайдалы ақпаратпен бөлісемін. Мен өзім Алакөлге барар алдында интернеттен біраз ақпарат іздеп, YouTube желісінде қазақша жөнді еш ақпарат таппадым. Сондықтан сіздермен осы бейнебаянмен бөлісуді жөн көрдім. Алакөл Қазақстандағы ең ғажайып көлдердің бірі. Алакөлді көл деп атау қиын, себебі оның аумағы теңіз сияқты үлкен, суы да теңіздің суы секілді тұзды. Көлдің ұзындығы 104 км, ені 52 км, ең терең жері 54 метрді құрайды. Жағалаудың климаты континенталды. Максималды ауа температурасы плюс 42 градус, ал су бетінің температурасы плюс 26-30 градустар аралығында. Алакөлге Қатынсу, Үржар, Жаман Өткел, Емел Құйса, Жаманты және Ырғайты өзендері құйылады. Бірақ көлден су ағып шықпайды, сондықтан ол ағынсыз болып саналады. Өз атауына сәйкес, бір күн ішінде түсін бірнеше рет өзгертеді. Ертемен судың тазалығы соншалық 2-3 метрде жүзіп жүрген балықтарды көруге болады. Күн шыққанда Алакөл көк түске боянып, жел соқса сұр түсті, ал жауын жауса қызғылт түске айналады. Құрметті көрермендер, мен осындай форматта алғаш рет видео түсіріп салып отырмын. Қолдау көрсетіп, осы видеоға лайк басып, арнама жазылып, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Судың құрамында Менделеев кестесіндегі барлық элементтер кездеседі. Көл суы минералды ресурстарға, йодқа, тұзға, химиялық элементтерге бай болғандықтан, судың денсаулыққа пайдасы медицинада дәлелденген. Сондықтан Алакөл ұзақ уақыт бойы өзінің пайдалы қасиеттерімен ерекшеленген. Көлге шомылған адамның жаны мен тәні тазарады. Жұмсақ суы тері ауруларын жақсы емдейді, ал құрғақ тұзды ауасы өкпе аурулары кезінде көмектеседі. Сонымен қатар, оның балшықтары да жоғары бағаланады. Ол тірек қимыл, жүрек тамыр және жүйке жүйелеріне жағымды әсер етеді. Бізге дейін жеткен мәліметтер бойынша Шыңғыс хан жараланған жауынгерлерін Алакөлге емделуге жіберіп отырған. Ал Кеңес одағы кезінде ғарышкерлер осы жерде радиациядан тазарған. Алакөлдің орталық бөлігінде 3 аралдан тұратын архипелаг орналасқан. Олар үлкен орта және кішкене Аралтөбе деп аталады. 1998 жылы осы аралдарда Алакөл мемлекеттік табиғи қорығы ашылды. Ол жер балыққа бай болып табылады. Мінеки осы аталған факторлар Алакөлдің керемет демалыс орнына айналуына әсерін тигізді. Адамдар бұл көлге күшін қалпына келтіруге, емделуге және көңіл күйін көтеру үшін келеді. Соңғы жылдары Алакөл жағалауы демалушыларға таптырмас орынға айналды. Көл суына тәнтілер мұнда қызмет көрсету деңгейінің төмендігіне де көз жұма қарайды. Алакөлге баратындарға алдымен қай жағалауда демалғысы келетінін анықтап алу қажет. Өйткені демалуға ыңғайлы 2 жағалау бар. Бірі Шығыс Қазақстан облысына қарасты Жарбұлақ жақта, ал екіншісі Алматы облысы Алакөл ауданына қарасты Ақшы жағалауы. Ақшыге жақын орналасқан Көктұма ауылы маңайында да тағы бір жағалау бар. Алматыдан шыққан автобустар тікелей сол Көктұмаға барады. Алакөлге пойызбен, автобуспен немесе ұшақпен жетуге болады. Тек пойызбен немесе ұшақпен барсаңыз, аэропорт немесе станциядан жағалауға дейін таксимен баруға тура келеді. Такси құны сіз таңдаған көлік тұрағына байланысты. Біз пойызбен Жалаңашкөл станциясына дейін жеттік. Талғау мен Алматыдан кешкі 8:50-де шығып, келесі күні 13:20-да Жалаңашкөл станциясына жеттік. Ол жерден жағалауға дейін жарты сағатта таксимен 10 000 теңгеге бардық. Мынау ғимарат негізі бұрын салынған екен 90-шы жылдары. Біздің тұңғыш президентіміз Назарбаевтың демалыс орны болған екен, резиденциясы болған деседі. Қазіргі таңда енді бұл Бұғаз деген демалыс орны болып табылады. Ал кезінде осы жерде сол бұрынғы елбасы шомылып, демалып, осы суға түсіп жүрген екен. Ол кезде әрине енді мынау аймақ кішкене көркейген, кішкене басқаша болған екен түрі. Ал қазір енді басқа жеке частный дейді ғой, частниктерге өткеннен кейін
енді кішкене бұрынғыдай емес деп айтады адамдар, бірақ қазірдің өзінде енді көрікті жер деп айтсам болады, бірақ та енді бұдан да әдемірек болса болады әрине. Мінекей мынау біздің демалыс орнымыздың аймағы Бұғаз деп аталады. Бұл жерде адам аз, өзінің жеке пляжы бар, шомылатын жері. Мына жерде қараңыздар, адам жоқ. Мынау пляж жақсы, қатты терең емес, кішкентай балалармен шомылғанға ыңғайлы. Ар жақта общественный бесплатный пляж бар, о жақта бірнеше басқа гостиницалардың адамдары шомылады. О жақта қараңыздар, адам көп. Енді суы бір ғой, бірақ о жақта общественный пляж деп аталады. Мынау біздің жеке шомылатын жеріміз. Қазір киініп шығып шомыламыз. Бұғаз атты демалыс орнында демалудың оң жақтары: аумағы үлкен, тыныш, адам аз, барлық демалуға қажетті заттар бар. Санаторийлерде секілді күніне 3 рет тамақтандырады, өзінің жеке жағалауы бар. Теріс жақтары әрине қызмет көрсетуі төмен және баяу. Тек сұраған кезде ғана үйді жинастырады. Төсек орны мен сүлгілерді де тек сұраған кезде ауыстырады. Әрине бұл Түркия немесе Араб әмірліктері емес, бірақ қазіргі еліміздің даму қарқынын ескере отырып, осындай керемет курортты жерде туризмді жақсы дамытуға әбден мүмкіндік бар. Сонымен қатар, Алакөлде Ресейден басқа шетелден келген азаматтарды көрмедім. Олар көбісі Алакөл секілді демалыс орнының бар екендігін біле бермейтін сияқты. Көңіл көтеру саласына тоқталатын болсақ, Алакөлде балалармен демалған өте қызық. Себебі Арбат деген қыдыруға болатын жағажайда балаларға арналған неше түрлі ойын-сауық бар. Қазір жағажайда қыдырып жүрміз. Бүгін күн ашылып, әдемі болып тұр. Мында аттракциондар бар, мынандай колесо обозрения бар. Кешке жақын мұнда адам көп болады. Барлығы далада жүреді. Сонымен қатар, Арбатта қарныңыз әрқашанда тоқ жүреді. Себебі кафе, ресторандар жеткілікті. Көбінесе өзбек ас үйінің тағамдары, кабаб, балмұздақ және қуырылған тауық еті көп. Бірақ теріс жағы бүкіл дүкендерде бірдей нәрселер сатылады. Олар су, чипсы, балмұздақ, печенье, кәмпиттер және бірінші қажетті әжетханалық құралдар. Жеміс-жидек, түрлі ботқалар, түрлі сүт өнімдері және тағы басқалар жоқ. Мүмкін бұл жер тек мезгілдік бизнеске қолайлы болғандықтан үлкен дүкендер ашу ыңғайлы емес шығар. Сондықтан егер бір апта немесе одан көпке келетін болсаңыздар, тамақ жағын ыңғайлаңыздар. Не тұратын жерде 3 мезгілдік тамақ немесе үйде өзіңіз ас дайындау жағын жоспарлап алған дұрыс. Сол кезде демалысыңыз жайлы өтеді. Және де үйіңізден бүкіл қажетті дәрі-дәрмекті алып алған жөн. Себебі дәріханалар саны өте аз және шұғыл қажет болса тәулік бойы жұмыс жасамайды. Кішкентай баламен демалысқа тоқталсақ, коляскамен жүрген мүлдем ыңғайсыз. Жол жоқ, сондықтан кенгуру алып алған дұрыс. Балаңызды көтеріп жүрген ыңғайлы болады. Сонымен қатар гигиена жағынан да ластау, сервис жоқ, өзіңізбен сүлгі, санитайзер, кір сабын және басқа да қажетті әжетханалық құралдарды алып жүрген дұрыс. Жалпы қорытындылайтын болсақ, мен өз басым Алакөлде демалуға бір аптаға кішкентай балаларсыз келген жөн. Ал балалармен келсеңіздер 3-4 күн жеткілікті деп санаймын. Бағасы жағынан шыны керек Түркияның бағасымен бірдей. Мүмкін біз бүкіл отбасымызбен демалғандықтан болар. Өзіміздің отандық туризмді дамыту мақсатында отандық кәсіпкерлерімізді қолдап, осындай керемет демалыс орындарымызды дамытуға өзіміздің кішігірім болса да үлесімізді қоса жүрейік. Осымен бүгінгі бейне баянымды тамамдаймын. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Міндетті түрде менің арнамды қолдап, лайк басып, комментарий қалдыра кетсеңіздер, мен бір қуанып қаламын. Келесі видеоларда көріскенше сау болыңыздар.